Сәлем, достар! Сіздермен бірге мистер Мұрат. Бүгінгі видеомыз тағы да выживанияға арналған кіп кішкентай үй соғамыз. Міне, мынау менің қойым. Міне, бұл менің қойым, досым. Бұл жақта шөп жеп жүр. Бұл да қазір мен үй соққанымды көреді. Қазір мен тура осы жерге кішкентай үй соғамын, бірақ ол екі этажный. Ал кеттік, мұқият қараңдар. Міне, қазір соғамыз. Мына емші осындай үш блок қазамыз. Осы үш блоктан қазамыз да, не қоямыз бұл жаққа? Не, дубовый доски қойып шығамыз. Міне, осындай қойдық. Сосын мынау бұрыштарын қазамыз. Бұл жаққа плита қоямыз. Міне, бір плита. Сөйтіп, ай, бұл плита деппін ғой. Не, кварц блок деген, кешіріңдер, кварц блок қоямыз. Оның үстіне плита қоямыз мынандай. Плита қойып болдық. Енді мынандай листьяны аламыз да, өйстіп мына жерге қойып шығамыз. А, бұл жерге емес, бұл жерге кіретін жер. Кіретін жерге бүйтіп үшеу қоймаймыз, мына жерге үшеу қоямыз. Өйстіп осы жерлерге үшеу қойдық. Ал енді біз мына жерге екеу қоямыз осындай блоктан. Қойдық. А, енді мынадай не аламыз? Қазір, қазір, қазір. Мынадай лоза дегенді аламыз. Лозаны алып, осындай кварцтың несін жабыстырып қоямыз. Сол кезде әдемі көрінеді. Күшті болып көрінеді. Мына жерге өйстіп қоямыз. Міне, сөйтіп мына жерге өйстіп қоямыз. Мына жерге светящий камень қоямыз қазір. Міне, қазір светящий каменьді аламыз да, ойбай, қоямыз. Оның үстіне стекло қоямыз. Міне, осындай стекло. Бұны өйстіп, бұл да үшеуден қоямыз. Міне, үшеуден қойып болдық. Мына жерде өйстіп жабамыз. Міне, мына жерге бүйтіп ұзартамыз. Осындай үш нені қоямыз. Сөйтіп мына жерге бүйтіп қоямыз. Ал енді мына жерге бүйтіп қоршап шығамыз. Плитаны алып, авокадс деген осындай блокты аламыз да, қойып шығамыз. Содан кейін заборды аламыз. Заборды алып, осы жерлерге өйстіп қоямыз. Міне, бұл жерге екі забор қоямыз. Әр бұрышқа забор қойдық. Міне, мына жерге есік қояйық, ұмытып кетіппіз. Міне, есік қойдық. Міне, мына жерге бүйтіп қоямыз. Бұл мына жерге өйстіп, бұны да өйстіп қоршап шығамыз. Өйстіп, өйстіп, өйстіп қоршап шығамыз. Бұны сәл ұзартамыз өйстіп. Өйстіп ұзартып тастаймыз. Өйстіп, міне, осы жерін ұзарттық. Ой. Енді мына жерде өйстіп істейміз. Міне, өйстіп бұл жерде, бұл біз крышасын істеп жатырмық. Крышасы осындай болады. Міне, қазір, міне, мына жерге стекло қоямыз. Стеклоның үстіне плитаны қоямыз. Міне, осындай не керек емес жерлерін алып тастаймыз. Міне, болды, әдемі болып қалды. Ой, өйстіп, өйстіп қойып шығамыз. Өйстіп, өйстіп. Мына жерде өйстіп істепсек, кең, сәл кеңдеу болады төбе жақтар. Ал енді бұл жаққа, қазір кіретін жер, кіретін жер, міне, осы жер. Осы жерге бүйтіп, бұл жерде өйстіп істейміз. Мына жерге де, мына жерге өйстіп істейміз. Міне, міне, өйстіп істейміз. Міне, болды, әдемі болып қалды үйіміз. Міне, осындай әдемі үй. Бұнымен біткен жоқ. Қазір мына жабамыз да, мына жаққа не қоямыз қазір? Бұл жаққа сундукты қоямыз. Сундук пен пешті. Содан кейін лестница аламыз төбеге шыққанға, екінші этажға. Мына жерге не, осындай. Сөйтіп мына shiftті басамыз да, Сундуктың нелерін басып қаламыз. Ой. Тоқтай тұрыңдар. Сундук емес, верстак. Міне үстіп, міне қойып шықтық, міне. Ой, болған жоқ, дұрыс болған жоқ, кешіріңдер. Бүйтіп істемей қойыңдар. Бүйтіп істейсіңдер да. Екінші этажға шығасыңдар үстіп. Үстіп мына жерге бір төсек қоясыңдар. Төсекпен кровать. Үстіп қоямыз осы жерге. Содан кейін мына жерге біреу, мына жерге біреу. Міне осындай әдемі болды. Қазір тоқтай тұрыңдар, достар. Бір нәрсе дұрыс емес болып тұрған сияқты. Қазір бұл слишком кіп-кішкентай болып қалды. Қазір мына жерін алып тастаймыз да, сәл балкон жасаймыз. Балкон қазір үстіп сәл ұзартамыз бұл жерде. Үстіп ұзартамыз. Бұл жерге де үст қазір енді заборды аламыз да үстіп қойып шығамыз. Нені заборды алып үстіп қоямыз, екі заборды алып. Содан кейін ай, той тұрмақ, бұл да болмады. Сәл ұзынырақ кетіп қалды. Үстіп міне мына жерді алып тастаймыз да, листтен аламыз да үстіп қойып шығамыз. Үстіп мына әдемі болып қалды. Мына жерге қазір заборды алып қойып қоямыз. Ой, сәл ұзартайық. Мынау бұл не үшін? Бұл не? Жаңбырдан қорғап тұру үшін, үйдің бәрі су болып кетпес үшін балкон жаңбыр қорғап тұрады. Шет жақтарды бүйтіп қояйық. Мына істесек әдемі болады, міне. Әдемі болды. Ал енді осы жерге дубовый листьяны қоямыз. Екінші этажға көтерілеміз. Үстіп, үстіп, мына жерді алып тастайық. Мына заборды алып тастаймыз. Мына осындай үй үстіп осы жерде жүреді. Қазір ұйықталайық. Түн болды. Қазір оянайық, ояндық. Ал енді мына жерге орындық ұстап қояйық. Отырып, кішкене таза ауа жұтып дегендей. Ойбай, ойбай. Міне үст қойдық. Айтпақшы балдар, мен сундукты ұмытып кетіппін. Сундук, сундук, қазір сундук бұл жерде көп болады. Қазір мына жерге осындай екі сундук, осындай, мына осындай сундук болады. Мына жерге бір сундук сындырамыз деп бір сундук. Қазір, ой. Бұл жерге болмайды екен. Мына нені алып тастайық. Бүйтіп қоямыз. Ал енді не, лестница аламыз. Лестницаны алып, мына жерге бүйтіп қойып қоямыз, өйткені мына сундук ашылмай қалады. Мына жерге үстеміз, сундукты қоямыз. Ал енді мына жерге үстейік. Мына жерге нені қойып қояйық осындайда. Мына әп-әдемі үй болды, выживанияға арналған. Міне осындай әп-әдемі үй, міне көріп тұрғандарыңыздай выживанияға арнап сендер де осындай үй соқсаңдар болады. Міне осындай күшті үй болды. Біз мына жерді ұмытып кетіппіз. Осы жер сөйтіп қазір мына жерді сәл ұзартайын. Бүйтіп істемей қояйын. Болды, осындай үй. Короче, балдар, сау болыңдар, каналыма жазылыңдар. Достарыңа осы видеоны көрсетіңдер. Сендер де выживаниеда осы үйді соғыңдар. Каналыма жазылыңдар. Короче, келесі видеомды күткенше сау болыңдар.